Мен Нурлан Кенжахмет. Карбыттагы зерттөө такырыбым мына Казак хандыгына катышты 17-19 асырлардагы тарыхый карталар. Кайгылы көңлүм кайдагы? Мен мына Кытайдын Синжаң Уйгур автономиялы районуна карасты Портала Облысы дейт, мына Казакстан мен чекаралас жерде мына. Сонун Арасан ауданынын Карапка дейтин калашыгында дүйнөгө келген әкем окутушу болган казак орто мектебинде. Балалык чагымдан баштап сол Кытай, Уйгур, Казак сондай ортада өстүм. Көп тил билүү касиетинде сол балалык кезимден басталды. Бакалаврлык магистратураны Шинжаң университетинде тавыштым. 2003 жылы Пекин университетинің мұражай тану және археология институтына PhD докторантурасы бойынша 4 жылдық оқуға түстім. 4 жыл біткен соң 2008 жылы Жапония шақырып Жапонияның Киото қаласында адамзат және табиғатты зерттеу институт деген бір академиялық институт болды. Солар менің мына докторлық диссертациямды көріп, ол кезде мен диссертациямның аты Сиап қаласының археологиясы және мәдениет туралы болатын. Сиап қаласы мына Батыс Түрік қағанатының астанасы болған, қазір Қырғызстанның Токмок дейтін жерінде. Сол диссертациямды сол Киотоға барған соң жапондар жапончаға аударып сонда жүргенде Қазақстанның Шығыстан институты қазіргі мына Сүлейменов атындағы Шығыстан институты бізге келіп жұмыс істесең деп шақыртты. Сол байланыспен 2008 жылы тарихи отаныма оралып сол Шығыстан институтында істедім. Соңынан мына Гумилев атындағы Евразия университетінде мынаға зерттеуші болып жұмыс істедім. Негізінен доцент ретінде. ...2011 жылы Гумбольдт қорының программасы бойынша Қазақ хандығына қатысты тарихи деректерді зерттедім. Ол тұста тек қана қазақ тарихы емес, мына Орталық Азияның тарихи географиясында бірге зерттедім. ...2016 жылы Назарбаев университеті мен шақыртты. Мына немен? Қонақ профессор ретінде. Мен Назарбаев университетінің әлеуметтану және қоғамтану институты дейді. Соған кеп негізінен 2 жылдай болдым.
Сол жылдары Назарбаев университетінің атымен бір проект ұсындым. Мына қазіргі Харвардта істеп жатқан проектім. Сол кезде мен Назарбаев университетінің атымен Қазақстан ғылым және білім министрлігінің ана ғылым комитетіне осындай бір конкурс жариялады. Сол конкурсқа қатыстым Назарбаев университетінің атымен. Бірақ жобам өтпей қалды. Проект енді менің тек қана ол кезде бір екі күнде емесе бір айда ойлаған ойым емес ол. Мен 2008 келгенде елге оралғанда Қазақстанда мына жер аттары туралы өте бір үлкен мәселенің бар екенін байқадым. Мысалы мына солтүстікте көп жер аттары қазір орысша аталып жүр. Оны қазақшаға өзгертеміз дейді билікте мамандарды. Бірақ арғы несі жоқ ана. Мынандай негіз жоқ, өзгерту үшін бір негіз болу керек. Мысалы мына Өскемен дейді, қазіргі Орал, одан кейін мына Павлодар, Петропавл дейді. Соларды өзгерту үшін сөзсіз негіз болу керек. Осыларды мен ойластырып 2009 жылдан бастап осы проектке дайындала бастаған. Енді мына Германияда істеген проектім ол енді соның басталуы деп айтсам да болады. Ол орта ғасырлық бөлімін Германияда негізінен зерттеп болдым. Енді соңғы бөлімін сол Назарбаевқа барғанда, Назарбаев университетіне барғанда жалғастырайын деген ой болған. Енді сондай өзімнің ойым енді бір проектімнің құрылымы ойы мына Қазақстанның тәуелсіздігіне, мына кейінгі дамуына, одан кейін мына сырттан туристтарды, саяхатшыларды тартуға арналған өте бір не маңызды проект болатын. Қалай жетпей қалғанын мен түсінген жоқпын. Білгенге маржан, білмеске арзан, надандар бақрал алмас. Қиналма бекер тіл мен жат, көңілсіз құлақ ой қола. Өтпей қалған проект бойынша кейін мына Harvard Üniversitesi sol proyektim boyunca çakırttı beni. Call home in on 9-1, 9-1.
Harvard'dağı zerttew taqırıbım negizinen mına Qazaq xandığına qatıstı 17-19 asırlardağı tarihi kartalar. Tek qana Qazaqstanmen çektelmeydi, bütün Ortalıq Aziya boyunca. Sol tarihi kartalardağı jana tarihi sözlüklerdegi Qazaq xandığına jana onun çektes öngürlerine qatıstı tarihi ceratlarını zerttew. Sekizinci fevral uçup geldim Germaniyadan Boston'a. Kegen son o yerde Kazak bal jigitter bar ma dep yani mana New York'ta turgan bir enişek bar bolatın Duman degen. Sol jigitten suradım, ol jigit aytty osunday. Janat deytin jana Altınbek deytin bir jigitter bar dep. Sol men Janat ben derew kabarlastım. Sol gün alasap WhatsApp. So Janat ekemiz ertesi keziktik. So Janat'ka kezikken son osunday Kasa Harvard bar eken Janat'tan bildim. Мен сол кезде таң қалдым мынандай бір Орталық Азия студенттерінің осындай бір ұйымы бар екенін естіп өзім таң қалдым. Одан кейін өзім өте қуандым. Бұл өте Орталық Азия үшін өте бір маңызды ұйым. Мысалы, Орталық Азиядан келетін студенттер үшін жөн сілтейтін, бағдар сілтейтін сондай маңызды міндеттерді өтейтін тек қана Қазақстан емес. Mana Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan üçün de öte maňyzdy bir halkaralyk uyum desek de bolat eken. Bunu estip öte kuandym. Балқашты Қытайдың жеріне қосып өзіне сіздің осы тақырыпта пікіріңіз не? Мына тарихи карталар ондай көзқарасты жоққа шығаратын, мысалы тойтарыс беретін бірден бір маңызды дерек деп түсінемін. 17-19 ғасырларда тарихи карталар бар. Балқаштың оңтүстігі шығысы да қазақ руларын орналастырған Ақпан. Мисалы, қазіргі мына Талдықорғанның шығыс жағында, қазіргі мына Қытаймен шекаралас жерінде бәрі қазақ рулары, қазақша жераттар бұл. 1830-40 жылдар солай жазылып тұрған жерде. Енді ана жаңағы Балқаштың оңтүстік, солтүстік шығысы біздікі деген ол сөз, ол дәлелсіз. Оның ғылмилығынан көрі оның ана саясастары бас. Бірақ дәлелсіз бір. Бұларды тойтаруға сол мына менің проектім өте пәрменді негіз.
Осынша еңбек еттіңіз. Осы проект қабылдамадан кейін суға кетті деп ойламайсыз ба? Менің бірден бір мақсатым өзімнің осы зерттеу нысанымды, зерттеу мақсатымды Қазақстанның болашағы үшін, болашақта Қазақстанға битте болса да бір көмегі тию үшін зерттеп жүрмін. Бүтін өзімнің ой өрісімді, өзімнің мына зерттеу нәтижелерімді Қазақстанға арнағым келеді. Өз өмірімді арнағым келеді. Харвардтың техникасын пайдаланып, Орталық Азия жүйеден Қазақстан үшін бір үлес қосу менің арманым. Менің сыртта жүрсем де Қазақстанның болашағы, Қазақстанның егемендігі үшін бір кісілік үлесім тіктейді болса, қосалса менің арманым. Менің алдымда тұрған мына карта Дженкинсонның 1562 жылы сызған картасы. Дженкинсон мына Англия дипломаты сол кезде 1558 жылы Орталық Азияға келген Бұқараға дейін. Сол қайтқан соң Орталық Азияның картасын сызып шыққан. Қазақ хандығын Қазақия деп атаған мына шекарасы мен тұр міне. Мен жерде Қазақ ордасы Қазақия. Одан кейін мен жерде сол кездегі қазақтармен шекаралас мына Хорезм хандары бұл жерде түркмен деп аталған. Астында Моғолстан тұр міне. Мен жерде Қызылбастар деп қояды мына Сафевиттер. Батысы Москва мемлекеті, мен жерде Ноғай ордасы тұр, Еділ жайық бойында. Сіз жүзбірген балық емесіңіз, сіз акула екенсіз деп айтып еді ғой, Харвард шақырған. Не?